Йоу, бро, қалай жағдай? Сіздермен бірге Хусейн. И достар, бүгінгі видеода біз Uncharted ойнайтын боламыз, яғни Uncharted жалғастыратын боламыз. Бұл бұрынғы версиясы емес, мен жаңа версиясын жазып алған болатынмын. Бұл енді басқа картада, басқа жерде, в общем, міне сол баяғы режим. Енді соған лайк көп жиналыпты Uncharted деген видеода алдыңғы. Сол үшін мен бүгін Uncharted түсіріп отырмын. Әне зомбилер со баяғы мен, в общем, арғы жақта қала бар, мен қазір ауылда жүрмін. Өлтіріп тастайық. О, брат, кешір. Енді кеттік, мына үйді тексеріп шығайық. Опа, міне. Че там, зомбидің дауысы естіліп отыр. Әйтеуір бізге зомби келіп қалмаса болды. О, міне. Енді бізге шалбар керек. Мынау гольфтік ма сондай ғой, в общем. Бит алып алайықшы. Мынаны лақтырып тастаймыз. Бізге мынау керек. Мына жерде басқа дым жоқ сияқты. Міне, в общем, бізге бұтымызға енді бұтымызға зат керек, киім, джинсы керек. О, міне. Бұл жерде енді бұл жаңа версиясы, сосын енді осы жерге жаңа версиясы болған соң кішкене көп заттар қосылды, жаңадан новый заттар қосылды. Опа, міне рюкзак тағып алдық, в общем. Міне кілең осындай батончиктер ма, кілең. В общем, тамақтар осындай. Міне, өйстіп артына қарап тұрса, ол бізді байқамайды, былай ұрып жібересің. Е-мое, өл. Жайлап барып, мә саған. Хо-хо, жаман ұшып кетті. Ей, мынаны қара, не істеп жатыр? Тоңқайып отыр ғой. О, міне, бізге шөлімізді қандыру үшін сусын керек, тамақ керек. Бізге бұтымызға зат керек енді. Бұтымызға зат жоқ. Балғанды ала салсайық, ала салайық. Секір, секір. Міне, қазір мен бір көлік тауып аламын, яғни машина тауып аламын. Сол машинамен қалаға баратын боламыз. Енді бұл жерде бірінші заттар жинап алайық, келең. Че там, зомби? Кеткен жоқ. О, міне. Со баяғы очки, міне. Мықты киініп жатырық қой. Ема, вообще мен джинсы тауып алмадым бар ғой. Бұтыма киетін зат жоқ. Кетші. Жолма кедергі болмаң. Бұл енді мынау не? Ой. Бізге тамақ керек, ең бастысы су мен тамақ керек. Сол кезде фонарик, челпек сол аяғы. Басымыздағы тұра берсін, әдемі болып тұр. Міне, мынау менің жұмыс орным ғой. Видео түсіремін осы жерде. Енді біз қазір қайда барамыз? Әне көлік. Көліктер бірінші біз барлық үйді ақтарып шығайық. О, міне. Мына шешіп тастаймыз. Біз мынаны аламыз. Типа Шерлок Холмс, Шерлок Холмс па, сол, в общем. Ема, мынау қайық қой. Тезірек машинаға мініп ал. О, әне, гунс дейтін ол қазақша аударғанда кілең автомат, сонда қару-жарақ сататын дүкен. Айттым ғой, мына жерде патрондар бар екен. Бірақ көп зат жоқ екен мына. Сондасы бір пистолет болды. Ананың ішін тексерейік. Жеп алайық бірдеңе. Мынау құлаққа тағатын. Мынау гольф ойнайтын зат. Бізге джинсы керек бұтымызға. Жүр енді қалаға кете берейік. Уф, керемет, керемет, керемет. Кеттік ал. Давайте, давайте, джиги. Енді қалаға барғанша мына кішкене дауысын басып қоятын. Табиғат неткен керемет. О, яқта жаман соғысып отыр кәдімгідей. Біз қазір тіке жүргенде алдымыздан қала шығады. Міне тап, мұны басқанда міне осы карта міне. Міне жаңадан карта. Біздің бұрынғы ойнаған интернетіміз ол зат болды. Кішігірім картада ойнадық. Ал бұл үлкен картада. Сол енді қазір біз қалаға барайық. Ана жақта ферма сондай, сондай қыртым-шыртым бірдеңе. Үй, алдыңа қара. Табиғаты, жалпы графикасы жақсы ойын. Иә. Осы ойын жазып алғыларыңыз келсе, Google'ға кіріп, скачать интернет деп жазыңыз, тез жазылады. Иә. Енді бұл енді слабый ПК-ларға ойналады. Слабый ПК-ларға арналған ойын десем де болады. Бірақ өздерің ойнап көріңіздер, қызық ойын. Қызыққа толы ойын. Біз қалаға жеттік қой біз. Картаны қарайын. Біз әлі қалаға жеткен жоқпыз. Альбертон дейтін қалаға. Кеттік ал. Жүр. Мына үйді тексеріп шығайық бірінші. Қазір. Ей, ей. Тоқта осы жерге. Кеттік енді. Ох. Байқап қоймасын. Жайлап барайық. Мә саған. Қазір енді біз бұтымызға зат істейік. Клин, бұтымызға зат жоқ. Кере, опа, найза. Қазір инвентарды ашайық. Енді алайық. Сондай, в общем, кеттік ал. Ферманың ішін қарап шығайық. Мынау құдық па сондай. Фермерлер зомби болып кеткен. О, садақтың оғы. Мә. Ей, мынау зат қой. Мә, не дейтін еді? Садақ. Қазір садақпен атамыз. Қараңыздар. 1, 2. Өй, бізде бір оқ па тек? Мында битамен ұр жібереміз. Болды. Мынау не? Қазір ішінде зомби болып қалуы мүмкін. Оппана! Бізге керегі де осы еді. Қазір. Қазір, қазір, қазір. Үй. Мынаны ал деген жоқпын саған. Саған. Міне осыны ал дедім. Тағы нан ал деген жоқпын. Қазір мен мына дробовикті алам. Міне дробовик. Кеттік, кеттік, бол, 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 бол. Кеттік. Жалпы керемет. Мына жерде кілең көл ма сондай. Әне ана достар, ортада тұрған ол түрме. Түрме, иә. Оның ішінде зомбилер өте көп. Иә, енді бұл түрмеге келесі бөлімде баратын боламыз, ол түрмеге. Енді қазір біз қалаға барайық. Міне осы ауыл, осы ауылдың ар жағында қала. Уах, уах. Қаш, міне мына жақта осы ауылдың бір жаманы енді зомби көп. Сондықтан абай болу керек. Біз тіке жүреміз. Тіке жүретін ме еді? Иә, тіке жүреді. И достар, жалғастырайық. Міне дала қараңғы болып кетті. Міне ай, жұлдыздар, аспан, бұлт. Мен машинам жүрмей қалды өз-өзімен. Бензині бітті ма, в общем. Енді біз мына жақта қазір бір үйлер тұр, соған баратын боламыз. Соған баратын, в общем. Ай әдемі болып тұр, әне бұлт жауып келатыр айды. Керемет. Графика, табиғат, бәрі керемет. Менің қарным ашып тұр қазір инвентардан. Но армия ма сондай ғой, в общем. Иә, иә, достар, армия ма. Осы жерден аяқтай салайық енді видеоны. Енді мен келесі бөлім ұзақ болады енді, достар. Кешіріңіздер, қазір мен бір шаруам бар еді, со, в общем, сонымен енді видео енді аз болды, кешіріңдер. Келесі бөлім енді ұзақтау болады. Достар, осы видеоны болса лайк басып, арнаға тіркеліңіздер. ВК группама тіркеліңдер. Сау болыңыздар.